Демеушілер Қарғалы өзеніне аспалы көпір салып берді. Бұл тұрғындар соның ішінде оқушылар үшін қауіпсіз. Айтып өтейік, бау-бақша ұжымдарында тұратын халық ескі көпірдің жайын Нұрғасыр мешітіне айтып көмек сұраған. Ал мешіт имамдары қайырымдылық акциясына белсенді қатысып, халыққа көмек беріп жүрген кәсіпкерге өтініш жеткізді. Ақтөбе қалалық мәслихатындағы Нұр Отан фракциясының мүшесі Ардақ Өтегенов Сарбаз ауылы мен Қарғалы тұрғын үй алабында тұратын адамдармен кездесіп, мәселенің мән-жайымен танысты. Өткен жылы бір көпір пайдалануға берілді. Осы Қарғалы өзенінің үстінен төмен жақтан берілді, екінші көпір пайдалануға берілді отыр. Енді аудандарда да өткен жылы шағын көпірлер пайдалануға берілді, облыс бойынша. Сондықтан бұл енді бастамасы деп айтсақ болады. Сондықтан жалпы халықтың қажеттілігі, біздің енді мешіттің ісі бұл жерде ұйымдастыру, жалпы былай айтқанда қаражатты демеушілерді тауып ұйымдастыру, сондай ақ жаңа айтқандай құрылыс нелермен, компаниялармен келісіп, соның бас қасында жүріп ұйымдастырдық. Әрине атсалысып отырған жаңа айтқандай демеуші, сол халыққа жаны ашитын сондай азаматтар. Сондықтан барша атсалысқан азаматтарға алғысымызды білдіреміз. Бұған дейін ағаштан жасалған көпірді місе тұтқан тұрғындар өзеннен өтер кезде қатты қиындық көрген. Балаларын дүкенге азық түлікке жібермеді. Ал жаңа нысанның қолданысқа берілуі бар қиындықты ұмыттырып жібергендей. Қыстың күніміздің бетіменен өтеміз. Жаңағы су тасып кеткенде 42-13 менен жүреміз. Кішкене су азайғасын, балдарымыз ағаштан салады. Салғанын құрсын қиратып кетеді. Бәрін тасалқан шығарды. Сосын содан өтеміз, енді мына жаман қыл неден жорғалап өтеміз. Талай адамдар көріп жатыр. Әр өтеміз, бер өтеміз, кешіп өтеміз, шамамыз келсе тайыздау болса. Қажетіміз автобус. Қалаға қарай шыққанда осымен жүреміз. Сосын ортамызда магазин жоқ, магазинге барамыз, жақын магазиніміз осы. Тіпті сөз жоқ енді, бұл нағыз тіршілік. Бірінші ауа болса, екінші мына көпір енді тіршілік бізге.